Өткен жұмада Алматы топ-менеджерлер жұмыс орнын тастап, алаңға шықты. Әрине, тура мағынада емес. Компания басшылары бір күнге сауда кеңсесіндегі кеңесшіге, контакт орталықтарында және техника мамандарының әріптестеріне айналды. Аталмыш акцияның негізгі мақсаты біздің абоненттерімізбен тікелей тілдесу, олардың жағдайын біліп, сервисіміздің және қызметіміздің сапасы жөніндегі ойларын тыңдау. Алма ТВ басшыларының ойынша мұндай тәжірибелер оң септігін тигізеді. Ол жаңа идеяларды тек түрлендіріп қана қоймай, сонымен қатар жақсы өзгерістер мен жойылуы қажет кемшіліктерді көруге мүмкіндік береді. Ал клиенттер компанияның көрсететін қызметтеріне дән риза. Басшылық тікелей адамдармен, қолданушылармен жұмыс істеу идеясы өте тамаша. Меніңше, Қазақстанда әлі ешқандай компания мұндай жасамады. Кеңсе десанты. Аталмыш акция дәл осылай аталады. Ол биыл екінші рет ұйымдастырылуда. Өткен жылы компания топ-менеджерлері сауда кеңсесінің мамандары кейпіне еніп, клиенттеріне түрлі кеңес берді. Содан бері дәстүрлі түрде жыл сайын өткізуге шешім қабылдады.